шұғыл құлақтандыру ерекше хабарлама қытайдың қитұрқы саясаты жалғасуда қытай қазақ ортасында визасыз режим орнағанына қарамастан қытайдан көшіп келіп баяғының баяғысында қазақстан азаматтығын алған қазақтардың құқын қытай мемлекеті аяусыз таптауда олар кейбір қазақтарды шекарадан өткізбейді шекарада 24 сағат 48 сағат қамап алып тергейді бүкіл қазақтың телефонын тексереді Ата жұрт үйімімен байланысы бар ма жоқ па анықтайды тіпті кейбір қазақты шекарадан өткізгеннен кейінде қытай ұлттық қауіпсіздігі бақылауға алады және оларды мәжбүрлеп тергеп тексеріп кейбірін 10 сағат кейбірін 5 сағат сұрап көршісі таныс білісі бала шағасы тіпті балабақшадағы ә, баласының тәрбиешісі жетекшісі балабақшаның әдірісі өз көрші орыстарының аты жөніне дейін сұрап миларын аштып жатқан құбылыстар бар ал бізге жеткен кейбір дерек көздерінде, кейбір қазақтарды өздеріне тыңшы болуға хабармен қамдап отыратын Информер болуға немесе олардың агенті болуға мәжбүрлейтін қомақты ақша ұсынатын немесе тағы басқа да қолайлықтарды ұсынатын талаптарын қойып жатқандығы анықталып жатыр шекарадан өте алмай қалған өтсе де барам деген туыстарына бара алмай өзінің он 15 бес барам деп отырғанда кейбір туыстарына баруға тиім салған құбылыстарды да біз естіп отырмыз себебі он шақты туысқанына барып баруды жоспарлап отырған қазақтардың ол баруға тиым салынған туыстарының өзі бала шағалары концлагерьге қамалғандар екен демек концлагерьге қамалған қазақтарға қазақстаннан туыстары барып олардың үйінде қонақта болуына да тиім салған тіпті қытайдағы қазақтарға жасаған қысымын қазақстанның азаматтығын алған қазақтарға бірдей жасап қоқанлоқы жасап қазақстанда біздің көз құлағымыз бар кез келген уақытта сендердің қандай да бір қытай мемлекетіне қарсы істеріңді білсек жердің түбіне кетсеңдерді іздеп табамыз дейтін қоқанлоқы сөздері қазақстанды 2030 жылға бармай жаулап аламыз қазақстан біздің бір өлкеміз болып қалды біз қазақстанда барлау қызметін полиция мекемесіне дейін құрып болдық ысқан тұрғандарын кімнің тойына кімнің нәзіріне барғаның тіпті жұма намазына барғандарыңа дейін біз бақылап біліп отырамыз қазақстанның көшесіндегі сергек камераға дейін біз көріп отырамыз дейтін сөзді қытай ұлттық қауіпсіздігі сол жерге барған қазақтарға ашық ашкер айтып отыр тіпті бізге соңғы жеткен хабарда туған күніне байланысты қытайдағы ата анасымен сөйлескен жігіттің атанасына қытайлар қазақстандағы балаңмен неге сөйлестің деп қоқан лоқы жасап кеткен бұндай қитұрқы әрекеттерде қисап жоқ тіпті содан қорққан қазақтар өзі қолданып жүрген телефонды қазақстанға тастап қытайға телефонсыз баруға мәжбүр болған кейбіреулер су жаңға телефон сатып алып баруға мәжбүр болған ал қытайдың бау бақшаларында қалаларында видеоға фотоға түссе сен шпиондықпен айналысып жүрсің деп қудалау алып сені қаз... қытайда соттап жібереміз деп қорқытып ол қазақтар мә алсаң телефоны міне мен шпион емеспін жай фотоға түсіп видеоға түсіп жүрмін туған жерімде сағындым бәлен жыл болды көрмедім дегеніне қоймай оларды тіпті қалталарыңа кез келген уақытта есірткі салып сендерді қылмыскер деп қазақстан азаматы болғаныңа қарамай соттаймыз деп қорқытқан жағдайлар кездеседі бұндай мәліметтерді тексере берсек қисап жоқ тіпті қазақстанның негізгі ә, азаматтарын яғни қазақстандағы ә, бүкіл жағдайларды айтып отыруға міндеттейтін сұмдық оқиғалар үздіксіз тіркелуде атажұрт ұйымының негізгі бастамашы топ мүшелерінің аты жөндерін тексеретін суреттерін көрсетіп бұлармен қандай байланысың бар дейтін қитұрқы әрекеттерді де естіп жатырмыз дәлел дерек бізде шаш етектен олар атажұрт ұйымына жоламайсыңдар барғаннан кейін олардың жиналыстарына қатыспайсыңдар ютубін тыңдамайсыңдар уағыздарын естімейсіңдер олар қытайға қарсы террористік ұйым деп қазақстанның ішкі саясатына араласады екен атажұрт партиясы тіркелмегеніменен қазақстан қоғамында заңды саяси күш болып осы уақытқа дейін жұмыс істеп келеді және тіркеуге бірнеше мәрте өтініш бергені ол өтініштерінің неше түрлі сылтаумен кері қайтарылғаны да қайтарылғаны да әлемдік ақпаратта ағылшын тілді батыс әлемінде кеңінен жарияланған дүние Ата жұрт қазір бүкіл әлемге әйгілі қазақстан қоғамына әйгілі саяси күш ал шетел мемлекетінің қытай мемлекетінің қазақстанның ішкі саясатына араласуы және қазақстан азаматтарының жеке басты құпиялығына араласуы оларды шпиондыққа мәжбүрлеуі бопсалауы бұл халықаралық заңға қайшы сондықтан осындай қоқанлоқыға қорлауға бопсалауға ұшыраған қазақтар атажұрт партиясының мүшелерімен хабарласыңыздар және атажұрт ұйымына болған дәлел деректерді беріңіздер құпияларын құпиялығын сақтаймыз жарияға шықпай құпия түрде куәлік беремін дегендерге де рұқсат ал ашық жария куәлік береміз дегендер болса біз бірден батыстың халықаралық ақпарат құралдарына жеткіземіз жариялатамыз ендеше хабар беріңіздер Ата жол партиясының жетекшісі Бекзат мақсұтқан телефоны 8707 604 7396

қапар 8-701-382-01-90, қалмұрат 8-707-942-62-31, Ерлан 8-776-274-66-82, ә, Оралбек 8700 700 564 62 22 Нурбек 8702-669-5493, Ермек 8778-738-6355, Ахат 8778-647-2087. Қытай билігінен қандай да қысымға ұшырасаңыздар ашыққа шығып ақпарат беріңіздер. Және бұдан бұрынғы 16-17 жылы басталған Қытайдың геноцидтік саясатын осы Қазақстанда қазақтар жап әшкерелеп халықаралық қысымның арқасында ол жердегі қазақтардың бостандыққа шығуына түрткі болған болатын ендеше қазіргі қысымды да сол халықаралық қысым арқылы тоқтата аламыз қытай билігі не бұл қазақтарды өз еркімен шекарадан емін еркін өтуге өткізуге мәжбүр болады немесе кем дегенде олардың жеке басты құқына қол сұғудан өздерінің а, шашал десе бас алатын, жендеттерін ондай халықаралық заңға қайшы қарекет жасаудан тоқтататын болады сондықтан жағаласпай жан қалмайды біз қытай билігінен жер талап қылып оның территориясын бөлшектейік деп жатқан жоқпыз біз. біздің бүкіл талабымыз тек қытайдан ол жердегі қазақтың да және қазақстанға көшіп келіп азаматтық алған қазақтың да құқын таптамауын халықаралық заң ережелерге сұғанақтық жасамауын қайшылық жасамауын талап етеміз қытай қазаққа тиісуін тоқтатса біз де қытаймен алысқанымызды тоқтатамыз әр қазақ менің жалғызым деген егер қытай бұл қазақтың сұраушысы жоқшысы жоқ десе ендіше қытайды халықараның алдында қарабет қылуға ата жұрт әр қашанда дайын құрметпен серікжан біләшұлы 2023 жыл желтоқсанның сегізі бұл үндеуімді барынша таратыңыздар куәлік беретіндер қытайдың қысымын ашық немесе құпия әшкерелейтіндер немесе атажұрттың конференциясына қатысқысы келетіндер 2023 мың 11- үшінші жылы он бірінші алматыдағы кеңсесіне келіңіздер қайталап айтамын 11-жел желтоқсан 2023 жыл таңғы сағат тоғыз атажұрттың кеңсесі алматы қаласы жібек жолы мен зенкова көшесінің қиылысы нақтылы әдірісі жібек жолы елу о, бөлме 532. екі қайталаймын жібек жолы елу бес жүз бөлме